Шанхай ынтымақтастық ұйымының 24-ші саммитіне шақырылған қонақтар бірінен соң бірі елге келіп жатыр. Оларда әуежайдан премьер-министр мен орынбасарлар қарсы алды. Астанаға келген әр елдің президенттері алдымен ақордаға соғып, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевпен кездесу өткізді. Президент бүгінгі қарбаласқа қарамастан мәртебелі қонақтардың әрқайсысын құрметпен қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаев алдымен Эмомали Рахмонмен кездесті. Айта кетейік, Тәжікстан ұйымға Шанхай бірлестігі құрылғалы бері мүше мемлекет. Саммитке сіздің қатысуыңыздың мәні зор. Себебі 1996 жылы құрылған Шанхай ынтымақтастық ұйымының бастауында болған президенттердің бірісіз. Менің ойымша, бұл ұйым шын мәнінде тиімді, беделді әрі демократиялық бірлестік. Ертеңгі саммит табысты өтеді деп үміттенемін. Поздравляю вас с успешным. Сізді біздің ұйымға табысты төрағалық етуіңізбен құттықтаймын. Сондай-ақ, екі елдің сауда, экономикалық, мәдени, гуманитарлық салалардағы және қауіпсіздік бағытындағы ынтымақтастығы жоспарлы түрде дамып келе жатқанын атап өткім келеді. Ал Әзербайжан Шанхай ынтымақтастық ұйымының диалог серіктесі. Сондықтан Ильхам Әлиев саммиттің құрметті қонағы. Қасым-Жомарт Тоқаев мейманын төрге оздырып алғыс айтты. Ал әріптесі Қазақстанның аймақта ғана емес, халықаралық аренада да маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Екі ел басшыларының қатысуымен Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы мен Әзербайжан Инвестмент Холдинг бірлескен инвестициялық қорын басқару туралы келісімге қол қойылды. Постоянно вспоминаю свой визит в Баку, в Шушу. Мен Бакуге және Шушаға жасаған сапарымды үнемі еске алам. Бұл шын мәнінде бет бұрысты, маңызды тарихи мәні бар сапар болды десек, артық айтқандық емес. Келіссөздер барысында біз бір қатар стратегиялық сала бойынша өзара ықпалдастықты одан әрі дамытуға тың серпін бердік. Сондай-ақ президент Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерришпен келіссөз жүргізді. Қасым-Жомарт Тоқаев: «Қазіргі күрделі жағдайда Қазақстан және мен де мемлекет басшысы ретінде Біріккен ұлттар ұйымының жұмысын жан-жақты қолдаймын» деді. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитіне қатысуға келгендер қатарында аталған құрылымға мүше мемлекеттердің басшылары мен премьер-министрі бар. Оларды Елорда әуежайынан премьер-министр Олжас Бектенов пен үкімет мүшелері қарсы алды. Биыл Шанхай ынтымақтастығы ұйымы аясында экология жылы деп жарияланды. Бұл құрылым жер шары халқының жартысына жуығын қамтиды. Аумағы жер бетінің 1/4 бөлігін алып жатыр. Ал ішкі жалпы өнімі 24 триллион долларға жетіп қалды. Қазір халықаралық жағдай шиеленісіп тұрған шақта әлемдік қоғамдастықтың ұйымға деген қызығушылығы өсіп келеді дейді сарапшылар. Нысаналы Ағыл, Ғазиз Мақұлбеков, Жібек жолы.